Barlıktarına selam. Dastan Education kanalına hoş geldiniz. Kanalga tırkılıp like basıp koyduğunu unutmayınlar. Bugün 6 sınıftın 3.90'nın nömer 2-ci BJB'sini taldaymız. Bugün BJB'nin takırı bir aynımalısı var. Sızık tensizler bölümü boyunca jıyıntık bağlau jumısı. Birinci tapsırma. Tık 4 bürüştün kabırgaları. A ülken eten 11.2, kişin eten 12.4, B ülken eten 2.1, kişin eten 4.5 aralığında bolsa, onda osu 4 bürüştün audan men perimetrin bağlanızlar. Yani audan men perimetrin osuna kos tengsiz türünde jazu kerek. Sonra mineki şaru jolu. Audanı bizde ol S teng boladı A köbeyti V. Yani uzunluğu men eninin köbeytintisi. Al buna bizde uzunluğu buna eni bolsa, onda osu bul iki aralıkta kos tengsizdi bağındap köbeyti kerek degen söz. Yani oñ jağ men oñ jağın ortası men ortasın, sol jağ men sol jağın köbeytemiz. Bunda audanı ülken eten S ülken eten 23.52, bırak kişin eten 55.8 boladı eken. Bağaladık audanın. Al perimetre uzunluğu men eninin köbeytintisin kosunusun 2'ye köbeytsek perimetrin beredi eken. Endi birinci eken bağında kosup alamız uzunluğu menin. Oñ jağmın oñ jağ, sol jağmın sol jağ, oñ jağmın oñ jağın kosamız. Sonda kosundusu mına aralıkta boladı eken. Endi osını 2'ye köbeyti kerek. Ортасын 2-ге көбейтсек, 2 шетін 2-ге көбейту керек. Сонда P үлкеніне тең 26.16, кішіне тең 33.18 болып бағаланады екен. Келесі екінші тапсырма, берілген сан аралықтарының сан түзуіне кескіндеп, қиылысуымен бір күн жазыңдар. Міне, сан түзуіне кескін дедім. -3-те мына жерде тік жақша тұрғандықтан -3-ті бояймыз. -6-та жай жақша тұрғандықтан оны ашық қалдырамыз. Енді минус шексіздіктен десе, мына жақтың барлығын бояп кеп, -3-ке дейін бояймыз. Ал -6-тан плюс шексіздікке деген -6-тан бастап соңдайын бояп шығады екенбіз. Енді бірінші қиылысуы дейді. Онда қиылысуы ортақ бөлігі ол минус 6-тан 3-ке дейін 3-тік жақша себебі минус 3. Кешіңіздер, мына жерде минус 3 болу керек. Минус 3-ке дейін минус 3 тік жақша және бірігуі минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін болады. Яғни ең шеткі екі нүктесі бірігу. Мына жерде қайтадан ескертіп өтейін. Мына жерде минус 3 опечатка кетіп қалды. Келесі, үшінші тапсырма, төмендегі сан аралықтарын теңсіздік түрінде жазыңдар дейді. Бұл оңай. Мысалға біріншісі бұл қос теңсіз түрінде жазуға болады. X үлкен етең минус 3-тен, бірақ кіші 6-дан деп. Ал мынаны екінші басын. X үлкен етең 3.15-тен деген. Яғни X үлкен етең 3.15-тен деген X-тен. X деген 3.15-тен үлкен сандарды қабылдайтын. Яғни ол 3.15-тің оң жағындағы сандар. Яғни ол 3.15-тен плюс шексіздікке дейін болады екен. Және де мұнда тік жақша болғандықтан теңі болады. Мына жерде де тік жақша болғандықтан теңі бар. Егер жай жақша тұрса, онда теңі болмайды екен. Яғни BJB-ның соңғы есебі теңсіздер жүйесінің бүтін шешімдерін санын табыңыздар. Яғни теңсіздер жүйесін шешу керек. Сан аралығы шат, сол сан аралықтардың ішіндегі бүтін шешімдерді беріп жазу керек екен. Яғни мінекей мына жерде минус 4.13 оң жағына плюс 4.13 болып өтеді. Плюс 28 сол жағына минус 28 болып өтеді. Мына жердегі плюс 18.1 минус 18.1 болып өтеді. Минус 16.16 плюс 16.16 болып өтеді екен. Яғни белгісіздерді сол жағына, сандарды оң жағына жинақтаймыз. Ары қарай ықшамдаймыз. Сонда 8x үлкен минус 40-тан үстінде, астында 7x кішіне тең 35-тен шықты. Енді 8 мына жаққа бөлу болып өтеді. Минус 40-ты 8-ге бөлсек минус 5, 35-ті 7-ге бөлсек 5 шығар екен. Сонда осы екі аралықтың қиылысуы минус 5-тен 5-ке дейін. 5 тік жақша себебі теңі бар. Енді мына сан аралығының ішіндегі бүтін сандар олар міне көрсетіліп тұрған сандар осы сан аралығындағы тиісті бүтін сандар екен. Онда бізде сұрап отқан жауабы осы. Бүгіндікке осы. Назарларыңа рахмет. Каналға тіркелуді ұмытпаңдар.